Коронавирус жұқтырғандарды емдеп жатқан медицина саласының мамандарына 150 миллион тенге сыйақы берілді. Ақшаны 1469 медқызметкер алды. Бұл туралы Нұр-Сұлтан қаласы қоғамдық денсаулық сақтау басқармасының басшысы хабарлады. Естеріңізге сала кетейін, сыйақы дертті жұқтырғандармен тікелей байланыста болатын. Өміріне қауіп төндіретін жандарға 220 мыңнан бастап 850 мың теңгеге дейін тағайындалады. Сәуле Қисықованың айтуынша, жұқпалы ауру бөлімнің 700-ге жуық қызметкері қаладағы қонақ үйлерде тұрып жатыр. Олар тамақпен жұмысқа жету үшін көлікпен қамтамасыз етілген. Дәрігерлерге моральды түрде қолдау көрсететін психологтар да қарастырылған. В марте месяце. Наурыз айында 150 миллион тенге көлемінде сыйақы төленді. Сондай-ақ елбасының тапсырмасымен біргеміз қорынан науқастармен тікелей жұмыс істейтін ақ халаттыларды қолдауға 25 миллион тенге бөлінді.